Армысыздар, құрметті көрермендер, Атамекен бизнес арнасының эфирінде сұхбат бағдарламасы. Өздеріңізбен бірге мен Ернар Тайжан. Бүгінгі сұхбат алаңында біз қаузайтын тақырып балық шаруашылығының жай-күйі жайында болмақ. Жалпы елімізде балық шаруашылық қаншалықты дамып жатыр, үкімет көтерген бастамалар бұл саланың дамуына қандай тың серпін беретіні жөнінде толығырақ бүгінгі сұхбатта тарқатып айтамыз. Ол үшін студияға Алмас Асылбеков келіп отыр, балық шаруашылығы комитеті төрағасының орынбасары. Алмас мырза, қайырлы күн. Ең әуелі қош келдіңіз дейміз. Қайырлы күн, Ернар мырза. Уақытта сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Өзіңізбен енді әдеттегідей жылына бір рет осы сұхбат алаңында кездесетін дәстүріміз бар десек те артық етпейтін шығармыз, иә. Шыны керек, балық шаруашылығы дегенде енді биылғы жылы қандай тың ақпарыңыз бар? Менің білуімше, биыл аква өсіру туралы заң жобасы әзірленуде. Енді аква өсіру деп айтқан күнді енді ең алдымен көрермендерімізге таныстырып өтейік. Аква өсіру деген не сөз, қандай жаңа сөз, және де бұл заң жобасы нені көздейді? Ернар мырза, қайырлы күн. Біріншіден сізге рахмет, осылай студияңызға шақырып тұрасыз, сұхбаттасуға, көрермендермен осы салада қандай өзгерістер болып отқанына бөлісуге. Енді мына үлкен жұмыс жүргізілуде қазір, аква өсіру туралы заң жобасы әзірленуде. Мына үкіметтің заң жобалау жұмысының жоспарына сәйкес 23 жылға арналған аква өсіру туралы және аква өсіру туралы мәселелер бойынша кейбір заңнамалық актілерге өзгеріс енгізу бойынша екі заң жобасы әзірленуде. Оған жауапты ретінде мына экология және табиғи ресурстар министрлігі айқындалған. Осы қараша айында, осы жылдың қараша айында біз осы заң жобаларды парламент мәжілісінің қарауына енгізуді жоспарлап отырмыз. Енді аква өсіру деген жаңа сұраққа келетін болсақ, негізінен ол латын тілінен алынғанда аква су, культура бізде өсіру, өсіруді білдіреді. Сол себепті осы аква өсіру жалпы мына суда балықтарды, сонан кейін жаңа шаяндарды, моллюска дейміз, ұлуларды өсіру сол негізгі жаңа термин білдіреді. Жалпы енді аква өсіру дүние жүзінде қарқынды дамып келе жатқан салалардың бірі ғой. Қазақстанда осы 2021 жылы сәуір айында үкіметтік бағдарлама қабылданды, балық шаруашылығын 2030 жылға дейінгі дамыту бойынша. Сол бағдарламаның шеңберінде осы заң жобаны әзірлеу шара ретінде көзделген. Бұл дегеніміз осы саланы жаңа бағыт болғаннан кейін заңнамалық тұрғыда реттестіру. Аква өсіру бұған дейін болмады ма бізде сонда? Мәселен, балық санын өсіру, жалпы балықты өсіру ісі қолға алынған еді ғой? Негізінен енді бұл сала бізде ақырындап қарқынмен дамып келе жатыр. Негізгі бұның реттеуші заң ретінде ол бізде жануарлар дүниесін қорғау, өсімін молайту және пайдалану туралы заңында реттелген. Бірақ ол заңның шеңбері сол табиғи су айдындарда, табиғи ортада мекендейтін жануарлардың пайдалануын реттейтін заң. Ал негізгі мына біз айтып отырған аква өсіру туралы заң ол осы қолдан өсіру мәселесін реттейтін. Негізінен айырмашылығы солда. Біз енді көзделген меже қандай? Бұл заң жобасы іске асты делік. 2030 жылға дейін балық саны қаншаға өседі деген статистика, енді сандарды келтірейікші, жоспарлар қандай? Енді бізде жаңа айтып өткен балық шаруашылығы бағдарламасына сәйкес осы аква өсіруге басымдылық берілген. Ішінде бағдарламада мемлекеттік қолдау шаралары қаралған. Негізгі индикатор ол 2030 жылға дейін балық өсіру шаруашылықтарының көлемін, өнімін 270 мың тоннаға дейін жеткізу көзделіп отыр. Бүгінгі таңда ол меже 22 жылы 19 мың тоннаны құрады. Бұл дегеніміз жалпы мына бағдарлама қабылданған жылдан 2030 жылға дейін балық өсіру көлемін 30 есе арттыру деген. 30 есе арттыру, иә. 30 есе арттыру дегеніміз. Біз енді сонда балықты экспорттайтын елге айналамыз ба? Негізгі енді сол бағдарламаның мақсаты осы балық өнімін ішкі тұтынуын арттыру болып тұр.
Екінші мәселе ол жаңағы экспорт. Бірінші мақсат өзіміздің елімізді қамтамасыз ету. Қамтамасыз ету, дұрыс айтасыз. Екінші мақсат енді мына экспорттық әлеует өте жоғары ғой. Сол экспорттық потенциал дейміз, соны көтеру болып тұр. Екінші. Бірақ енді қазақстандықтар қаншалықты балыққа, балық жеуге жақын, әуес? Қазіргі енді қазір мысалы біз қамтып отырмыз ба жалпы? Жалпы біз статистикаға сүйенетін болсақ, адам басына шаққанда Қазақстанда 4 килограммға жуық балық өнімдерін тұтыну көзделген. Мен білуімше бұл төмен көрсеткіш. Иә, ол бана Қытай, Япония дейміз, Норвегия, Ресей сияқты елдермен салыстырғанда бұл көрсеткіш төмен болып тұр. Сол көрсеткішті бізде көтеру мақсат қойып отырмыз. 2030 жылға дейін енді жаңа аталған көрсеткішке жету үшін 30 есе көрсеткіші, 10 неше 7 жылда. Бұған қандай қаражат қарастырылған? Енді ол көрсеткішке жету үшін әрине біріншіден бізде жаңа шаруашылықтар құрылуға жет. Бізде қазір бүгінгі таңда 280 шаруашылықтай балық өсірумен айналысады. Оның енді басым еліміз бойынша ма? Иә, еліміз бойынша. Оның басым бөлігі енді бізде ол мына көлде тауарлы балық өсіру шаруашылықтары. Одан басқа бізде мына шарбақта өсіру, тоғандарда өсіру, одан басқа мына тұйық су айналым жүйелерінде балық өсіру шаруашылықтары бар. Енді сол шаруашылықтардың санын арттыру үшін әрине бұл сала шығынды көп қажет ететін сала. Сол үшін мемлекеттік қолдау тетіктері қаралған. Кәсіпкерлерге ма? Кәсіпкерлерге. Қандай шаралар? Біріншіден енді бізде салықтық жеңілдіктер бар. 70%-ға азайтылған салық кодексімен көзделген. Екіншіден енді екінші бағыт ол жаңа қаржылай көмек көрсету, ол субсидия бөлу. Негізгі екі субсидияның... Қайтарымсыз ба? Екі субсидияның түрі бар. Иә, ол бюджеттен бөлінетін қаржы субъектіге қайтарымсыз беріледі. Мысалға екі бағыт бар негізгі. Ол тікелей субсидия дейміз, ол өндірістің шығынын өтейміз. Ол мысалға жем сатып алса, балық отырғызу материалдарын сатып алса, шабақтарды сатып алса, дәрілік препараттарды сатып алса, соған 30%-дан 50%-ға дейін қайтарым бар. Екінші бағыт ол инвестициялық субсидия дейді. Ол бізде өндіріске салған құрал жабдықтар, балық өсіру құрал жабдықтарын, сонан кейін тоғандарды салғанға, балық жемдерін өндіретін зауыт салғанға, сонда инвестициялық шығындарды өтейтін субсидия қаралған. Ол жаңа біз қарап бақылап отырмыз ғой. Енді бұл субсидиялар беріле бастағаннан бастап шаруашылықтардың саны артып келе жатыр. Қанша болды мысалы? 280 дегеніңіз ғой жаңа? Иә, 21 жылы мысалға бізде 180 шаруашылық болса, қазір 380 шаруашылықтай жұмыс істеп отыр. Ол жаңа бизнестің бұл салаға қызығушылығын көрсетіп отыр. Көптеп. Бірақ әлі де қарқынды деп айта алмайтын сияқтымыз, иә? Енді 30 есе арттыру керек болса, менің ойымша шаруашылықтар саны да көп болу керек. Әрине, әрине. Шаруашылықтардың санын арттыру керек. Бұл бағытта жұмыс. Осы пайдаланып бәлкім сонда кез келген ниет еткен адамға қолдау білдіруге дайынсыздар ма? Жалпы әлі де кәсіпкерге қойылатын талап бар ма? Әрине, бүгінгі таңда ережелер бар, бекітілген. Сол ережелерге сәйкес болатын болса, сол талаптарға сәйкес болатын болса, балық шаруашылығын жүргізумен айналысатын субъект бизнестері ол мемлекеттік қолдау алуы керек. Нақты айтайықшы, мысалы Алмас мырза, бізді қазір көріп отырған көрермен балық ісімен шаруашылығын айналысқысы келеді. Қандай қолдау шаралары қарастырылған? Енді неден бастауы тиіс бұл кәсіпкер? Енді кәсіпкер мысалға ол шаруашылық байланысты. Мысалға көл тауарлы шаруашылықтарда балық өсірем десе, ол біріншіден біз су айдындарды конкурсқа шығарамыз. Конкурсқа шығарамыз, сол конкурстарға қатысып, сол конкурсының жеңімпазы болып айқындалса, ол сол су айдында шабақтарын жіберіп, балықтарына жем беріп, сол жерде балық өсіруге мүмкіндігі бар. Мысалға, тоған шаруашылығында өсірем десе, онда жергілікті атқарушы органдар арқылы конкурсқа шығарылған жер телімдерін алып, сол жерде тоған шаруашылықтарын ұйымдастырса болады. Конкурстың қаншалықты әділ өтеді дегенде сұрақ туындайды. Бізде конкурс су айдындарды беру бойынша бізде автоматтандырылған, ол электронды жүйе арқылы жүргізіледі, госреестр кейзет деген
порталда. Сол жерде кез келген субъект су айдын алам деген сол талаптарға сәйкес құжаттарды беріп, конкурсқа қатысу толықта мүмкіндігі бар. Ол ақпараттық жүйе ашық және әділ өтеді. Ал жаңағы мысалы көлге ие болған елге ететін адам сол жерде кәсіпкер, кәсібін дөңгелететін кәсіпкердің жауапкершілігі туралы айтайық. Бәлкім ол конкурстан жеңіп алды, енді мына көлдің экологиялық флора-фауна мәселесіне кім тексереді? Иә, бұл жерде кәсіп басым болып кетпей ме, коммерция басым болып кетпей ме, экологиялық ахуал жайында не айтамыз? Дұрыс мәселені көтеріп отырсыз. Негізі ол бізде де жаңа қазір қолданыстағы заңнамада көзделген. Конкурсты кез келген жеңімпаз жеңгеннен кейін жергілікті атқарушы органның үкімімен сол айдын, су айдын бекітіледі. Одан кейін инспекциямен жаңа сол пайдаланушының арасында келісімшарт жасалады. Сол келісімшартта ол субъектіге белгілі міндеттер бекітіледі. Соның ішінде сол су айдындарын экологиялық жағдайын жақсарту және соның кейін бұзбау бойынша міндеттемелер бар онда қаралған. Сол міндеттемелердің келісімшарттың шеңберінде қабылданған міндеттерді орындауына бақылау біздің жергілікті атқарушы жерде бізде аумақтық инспекциялар бар, балық шаруашылығы солар қадағалау жүргізеді. Қажет болса қайтып өз несіне алады, балансын алады. Түсінікті, бұл енді мемлекеттік шаралар барлығы балық шаруашылығын дамытуға бағытталған. Алайда сөздің ашығы, заңсыз балық аулау мәселесі әлі де тыйылар емес, менің ойымша. Бір әлеуметтік желілерден болсын, ақпараттық порталдардан, интернет басылымдардан оқып көзіміз шалатын кездер болады. Өкінішке орай енді ондай фактілер бар. Енді браконьерлікпен күресу балық шаруашылық комитеті аумақтық инспекцияларының былай айтқанда басты міндеттерінің бірі. Бұл бағытта да бірқатар шаралар жүргізілуде. Жыл сайын бізде бекіре акциясы өтеді, уылдырық шашу акциясы өтеді. Сол акциялардың шеңберінде біз құқық қорғау органдарын бірге тарта отырып, сол браконьерлікпен күресуді су айдындарда жүргіземіз. Ол енді екінші мәселе, ол бізде инспекциялардың материалдық жағдайын жақсарту ол үшін. Оларға браконьерлердің артынан мысалға қуатын техникалар керек. Соларды жаңарту бойынша мәшинелерін, сол бойынша бірқатар 21-22 жылдары жұмыстар атқарылды, біраз техника алынды. Қазір ол жұмыстар қарай жалғасуда. Электрондық планшеттерге протокол әкімшілік хаттама толтыру үшін электрондық планшеттер алып атырмыз, видеорегистратор сияқты сондай материалдық жабықтарын күшейтіп атырмыз. Ал осы инспекторлардың әлеуметтік жағдайы, мен осы өзіңізбен өткен жылы сұхбаттасқан кезде бұл мәселе талқыланатыны қарастырылып жатқанын айтқан болатынсыз. Енді мынау заң жобасы аясында бұл мәселе қарастырылған ба? Енді бұл заң жоба бізде... Жалақы өсет деген сияқты едіңіз, е? Жалақы былтыр бізде өсті. Былтыр өсті. Жалпы мемлекет қызметкерлерінің жалақысы көтерілген болатын, соның шеңберінде инспекторлардың жалақысы көтерілген болатын. Қазір қандай? Енді мамандардың жалақысы бізде инспекторларында 200 мыңнан басталады жоғары. Бұл неше пайызға өскені? Жалпы енді 70 пайызға өсіп отыр. Енді аква өсіру туралы жаңа заң деп айтып отырсыз, сол шеңберінде енді ол мәселелер қамтылмаған, өйткені ол заң бізде аква өсіру өнімдерін өсіру бойынша мәселелерді реттестіреді. Сол туралы енді кішкене толығырақ айтсам, негізгі міндет енді бәсекеге қабілетті балық өнімдерін, аква өсіру өнімдерін өндіру. Соның шеңберінде енді бізде импортқа тәуелділік бар ғой. Албырт тұқымдас балықтар бойынша, лосось, форель дейміз, сол бойынша тәуелділік бар. Солардың жылдан жылға өсіру көлемі артып келе жатыр. Сол импортқа тәуелділікті шешу мәселесі, ол екіншіден сұра бізде ішкі азық түлік қауіпсіздігін шешу мәселесіне қатысты болады. Бағана айтып кеткендей, тағы да сол ішкі өнімді
тұтынуды артыру бұл заң шеңберінде. Енді бізде мына бұл заң жобаны, заң жобаларды әзірлеудің басында біз енді мына экология және табиғи ресурстар министрінің бұйрығымен тиісті жұмыс тобы құрылды. Ол жерге мемлекеттік органдар, бизнес өкілдері, сонан кейін осы салада жұмыс істейтін субъектілер бәрі жұмыс тобына қосылды. Солармен талқылау бойынша бүгін заң жобасы әзірленді. Ішінде өзекті мәселелер бар. Түйткіл олына жер учаскелерін алу, су ресурстарын пайдалану, ветеринариялық қауіпсіздік мәселелері көтерілген. Солардың бәрі осы заң шеңберінде көзделіп қаралып отыр. Алмас мырза, осылай уақыт тауысып қалып бергеніңізге алғыс. Өкінішке қарай эфиріміздің уақыты шектеулі. Бүгін енді біз балық шаруашылығының дамуы жайында, оның ішінде аква өсіру заң жобасы жайында толығырақ тарқатып айттық. Өзіңізге алғыс білдіреміз. Қадірменді көрермендер, естеріңізге салайық. Бүгін студиямызда қонақта болған Алмас Асылбеков, балық шаруашылығы комитеті төрағасының орынбасары. Енді Алмас мырза, айтпақшы, елімізде балық тұтыну жан басына шаққанда 4 келінің шамасында, алайда денсаулық сақтау ұйымы жан басына шаққанда 16 келіден кем емес балық өнімдерін тұтыну қажет деген ұсыныс жасап отыр. Демек, аталған заң жобалары, аталған мемлекеттік қолдау осы көрсеткішті жоғары көтереді деген сеніммен бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Өйткені ұлт саулығы бұл басты мақсат. Ал әзірге келесі эфирге дейін қоштасамыз. Амандықта, қайта жүздескенше.